Саған қарағанда жылдаммын, көрдің бе? Менің ойымша, бұлай деуің дұрыс емес. Тарлан, сен өзіңді менен мықтымын деп тұрмысың? Неге мықты болмасқа, Найзағай? А? Достар! Достар! Найзағай! Тарлан! А? Сендерді Дүлдүл шақырып жатыр. Неге? Не үшін? Дала патшасын анықтаймыз деді. Менмін дала патшасы. Менен артық кім бар? Қоян, жүр, біз ойнағалы жатырмыз. Сен де қатысуың керек бұл ойынға. Не болды? Сізді Дүлдүл тұлпар шақырып жатыр. Не үшін? Жайша ма? Оны барғанда көресіз. Сізді Дүлдүл тұлпар шақырып жатыр.